Ватиканда адам саудасымен күрес және ағзаны заңсыз алмастырып салу жөніндегі халықаралық конференция болып өтті. Оны Рим папасы Франциск ұйымдастырып отыр. Жақында ғана ол адам ағзасын саудалау аса ауыр қылмысқа жатады деп мәлімдеген. Конференция аясында Қытай Халық Республикасының денсаулық сақтау министрінің бұрынғы орынбасары Хуан Цзефудың қатысымен пікір сайыс өтті. Ол Қытайда сотталған өлім жазасында кесілгендердің ағзасын пайдалану тоқтатылды деп жиналғандарды сендірмек болды. Алайда конференция қатысушылар заң бұзушы фактілер жалғасып жатқанын айтып, тәуелсіз тексеріс жүргізуге шақырды. Біз неліктен заңсыз қадамға барып қылмыс жасаған адамдарды шақырып отырмыз? Менің кеңесім осы кездесуді пайдалы қылу, ақыры заңсыз ағзаны алмастыруға, жаппай өлтіруге діни негізде нүкте қою. Тәуелсіз тексеріс ақпаратына сүйенсек, Қытайда мәжбүрлі түрде адам ағзасын пайдалану әлі ауқымды деңгейге жалғасуда. Қытайда 100 миллиондап саналатын үй жағдайындағы христиан шіркеулеріне барушылық, барушылар мен фаллюнгун жоқтаушылары ағзалардың көзі болып табылады. Біз Ватиканның тәуелсіз тексеріс жүргізіп, Қытай делегациясын ағзаларды алмастырудан осы күнге дейін жүргізілген орны жөнінде сұрауын талап етеміз. Олар басты көзін ғана тексеріп қоймай, осыны кәсіп етіп, ағзаларды алмастыруға ұсынушы валингун жақтаушыларын оны тоқтатуға шақыруын сұраймыз. Зерттеушілер еңбекпен түзеу органдарының шыққан тәжірибе жасаушылармен тілдесіп, ресми ақпарға тағанықты. Түрмелердің дәрігерлерімен және күзетшілерімен сөйлесті. Сөйтіп, Қытай Халық Республикасы 10 жылдан астам уақыт заңсыз ағза алмастыру жүйесін қолданып келген деген ұйғарымға келді. Біз алға қадам жасап, адам ағзасы саудасына мәжбүрлі түрдегі ағзаны алуға қарсы заң дайындадық. Сондықтан Қытай бізге бұдан бас тарту, тоқтату мақсаты бар екенін көрсетпесе, қытайлық шенеуніктерді Италияға конференцияға сөз сөйлеуге шақыру дегеніміз ағзаларын алу кезінде көз жұмғандардың рухын қорлаумен тең деп ойлаймын. Біз Ватиканға және соның ішінде Франциск әкеге өздерін алдауға, адам ағзасын саудалау қылмысына барғандардың қулығына арбалауға жол бермеңіздер деп айтқымыз келеді. Жаңа Зеландияда жарыстың жаңа түрі шықты. Жергілікті шопандар елдің оңтүстігінде Инверк Аргил қаласында қой қырқудан бүкіл әлемдік чемпионат өткізді. Жарысқа әлемнің 31 елінен 300 қатысушы жиналған. Мамандар 4 күнге созылатын тартыста 4,5 мың қой жүнінен арылады деп отыр. Бұрын бізде мұндай үлкен зал болмаған еді. Жыл сайын қызығушылар саны артып, бізде өткізілетін орнымыздан кеңеюде. Бұл керемет. Қой қырқудан жарысы Австралия, Ирландия және Жаңа Зеландияда әйгілі. Дегенмен, бұл өзіндік ерекшелігі бар жарыс түрі басқа мемлекеттердің де қызығушылығын оятуда. Олардың қатарында Жапония да бар. Бізде 10-15 мың бас уақ мал бар, бірақ оларды уақытылы қырқудан жалыққан емеспіз. Қазір қойды дұрыс қырқуға үйрететін курстар аштық. Қырқынға келгендердің өнері қайшымен қырқу, аппаратпен қырқу жылдамдық және тазалығы мен сапасы бойынша бағаланбақ. Әзірге сайыстың фавориті ретінде жергілі шопандар жатылуда. Ең жылдам және ең таза қырқушы финалға шығып жеңіске жетпек. Өте тартысты, өтуде жарысымыз. Айта кетейік, бүкіл әлемдік қой қырқу чемпионаты биыл бірінші рет ұйымдастырылған. Келесі жарысты ұйымдастыру мәртебесін Франция жеңіп алыпты. Ол 2019 жылы өтеді. Сейсенбі күні кешкісін мыңдаған ереуілшілер Бухаресттегі жеңіс алаңына қаптады. Румыниядағы ереуілдер бір аптадан бері жалғасын табуда. Ол наразы топ үкімет ғимараты мен социал-демократтар партиясының кеңсесіне жиналып, биліктің мыңдаған қылмыскерлерге рақымшылық беруіне қарсылық білдіруде. Белсенділер қылмыстық кодекске өзгертулер енгізілсе, парақор саясаткерлер мен аса қауіпті қылмыскерлер бостандыққа шығады деп қауіптенеді. Сондықтан бұл мәселеге қатысты халықтың пікіріне құлақ асып, жалпы халықтық референдум өткізуді талап етіп отыр. Біз бұл үкіметке сенбейміз, себебі олар түнде жасырын заң шығарып, парақор саясаткерлерге көмектеспекші. Мұндай үкіметке енді сенім жоқ. Енді бізге керегі үкімет пен премьер-министрі отставкаға кетсін. Олар отставкаға кетпейінше біз әр түн сайын осы жерге келеміз. Біз сол партиялар сайлауда жеңіске жетсе де қарсылығымыз жоқ. Тек жаңа үкімет сайласын бізге. Біздің айтпағымыз, бізді тасалап, өз пайдаларына заң шығарудың қажеті жоқ. Біздің мемлекетте енді мұндай болмайды. This country.
Айта кеткен жөн, наразылық шаралары Бухаресттен бөлек Румынияның тағы бірнеше қаласында да өтіп жатыр. Ұсталғандар мен жапа шеккендер туралы ақпарат жоқ. Румынияда үкіметтің сыбайлас жемқорлыққа қатысты жазаны жеңілдету туралы заңына қарсы наразылық шеруі көбейді. Оған биліктің парламент айналып, рақымшылық жасау және қылмыстық заңға өзгерістер енгізу себеп болған. Өйткені енді шенеунік қызметті асыра пайдаланып, заңды бұзғаны үшін тек әкімшілік жазаға тартылмақ. Сонымен қатар жемқорлық үшін шара да жеңілдетілмек. Нақтырақ айтсақ, егер мемлекетке жемқорлықтан 50,000 еуродан аспайтын шығын келсе, қылмыстық іс қозғалмайтын болады. Билік бұл шешім сотталғандарға рақымшылық жасап, түрмелерді босатуға септігін тигізеді дейді. Бірақ халықтың мұндай уәжге сенгісі жоқ. Ал Румыния Еуропадағы сыбайлас жемқорлық ең көп тараған елдердің бірі. Өткен жылы 1300 шенеунікке айып тағылған. Олардың арасында бір премьер-министр, 5 министр және 100-ге жуық әкім бар. Әуесқой дағырашы Филипп Робертсон дәулектің кез келген уақытында осы аспаппен ойнауға дайын. Енді оған сүйікті ісімен айналысу үшін дыбысты жақсы оқшаулайтын студияға барудың қажеті де жоқ. Шведтің Мальмё қаласының ортасында жаттығуына мүмкіндік бар. Робертсон Фридрам стартапының негізін қалаушылардың бірі. Оны қалтаға салып жүруге болатын виртуалды дағдыра қондырғысын ойлап тапты. Бар керегі планшетке немесе смартфонға арнайы бағдарламаны жүктеу және дағыра таяқшалары мен аяғына бекітілетін дыбыстартқыштар. Әрине, шынайы дағыраны виртуалды түрде толық алмастыра алмайды, бірақ кез келген уақытта қалағанша ұзақ дайындалуға болады. Біз оны ауыстыруға ұмтылып жатырған жоқпыз. Әзірлік арасында жаттығуға мүмкіндік жасамақпыз. Мәселен, кеште жай келіп, мейлі ол электронды болған жағдайда да үйіңізде дағырада ойнай алмайтыныңыз анық. Себебі қатты дыбыс шығарады. Ал енді диванда жатып, асханада жүріп, әлде өз төсегіңізге жайғасып ойнай беруге болады. Сенсорлар дағырашының қимылын қабылдап, бағдарлама сәйкесінше дыбыс шығарады. Сенсорлар таяқшаның бағытын бұрышты сезеді. Осындай жолмен жүйе белгілі уақытта қай дағырына таяқшамен ұратынын түсінеді. Баяу немесе қатты дыбыс шығарып ойнауға болады. Жобаның негізі 2015 жылдың тамызында қаланған. Өткен жылдың 1990-ында стартап ақша жинау бойынша онлайн науқанда нәтижелі өткізді. Жоба қорына 620,000 доллар жиналды. Бастапқыда тек 150,000 қажет болған еді. Осы жылдың қарашасында компания жаңа виртуалды қондырғыны жеткізуді бастағалы отыр. Топтама құны шамамен 200 ақш долларын құрайды. Европаның оңдаған орталық және оңтүстік елдерінің үкілдері сәрсенбі күні босқындар легін тоқтату туралы жаңа жоспар дайындауға келісті. Ол, егер Түркия мемлекеті Евроодақпен келісім шартын бұзған жағдайда жүзеге асырылады. Аты айтып тұрғандай, Б жоспарын ағымдағы жылдың сәуір айының соңына дейін дайындап бітіру жоспарлануда. Онда шекараны бақылаудағы әскери және азаматтық күштердің барлығын біріктіруді қарастырып отыр. Түркия мен Евроодақ арасындағы келісім шарт осыдан бір жыл бұрын жасалды. Ол теңіз арқылы Түркиядан Грекияға бағыт алған босқындар легін біраз азайтқаны рас. Дегенмен, бұның соңында мемлекеттер арасында ара қатынас ұшыға түсті. Анкара бірнеше рет, егер Брюссель барлық келісім шарттарды орындамаса, келісім шартты бұзамыз деп булықты. 16 мемлекеттің ішкі істер және қорғаныс министрліктерінің өкілдері Грекиядан Польшаға дейін ортақ декларацияға қол қойды. Онда ортақ ережелер бекіту қарастырылған. Біз болашаққа жоспар дайындаудамыз. Егер де Түркия Еуроодақпен келісім шартпен бұзған жағдайда, біз өзіміздің бір жоспарымыз іске қосамыз. Мен бұл Еуропалық одаққа модель болатынына сенімдімін. Еуроодақ біздің ісімізге көз салып, бізбен біреуге қажет.